Қандайда құқық бұзушылықтың алдын алу, жол қауіпсіздігін сақтау, сондай-ақ сотталғандарды жұмыспен қамту бүгінгі күннің басты проблемаларының бірі. Құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі облыстық комиссия мәжілісінде облыс әкімі Бердібек Сапарбаев осы жайға баса назар аударып, жазалау орнынан шыққан әрбір адаммен нақты жұмыс істеу қажеттігін атап көрсетті. Қазіргі уақытта екі жазасын өтеу мекемесінде 200 адам кәсіптік білім алу үстінде. Былтырғы дерек бойынша сотталғандарды жұмыспен қамтамасыз ету 60%-ді құрап отыр. Ақылы жұмыспен 522 адам қамтылған. Облыс басшысы талдау деректері көрсеткенде жазасын өтеп шыққандардың қайталап қылмысқа ұрынуы жиі кездесетін, сондықтан олардың жұмысқа орналасуына ықпал жасап, тұрақты қадағалау жүргізу қажеттігін тапсырды. Мемлекеттік орган жауап береді. Бірінші ДУИС, екінші ДВД, үшінші жұмыспен қамту басқармасы. Әрбір шыққан түрмеден рақымшылықпен шыққандар бар. Өткен жылмен әрлігі әкімдерге тапсырма берген. Сіздер соның бәрлігін есепке алып отырмаңыз керек. Сіздер алдын ала департаменттермен жұмыс істеуіңіз керек. Қаншадан босай, оның мамандығы бар ма, жоқ па, қай ауданнан, қай ауылдан. Ең негізгісі, біз оларды жұмысқа орналастыруымыз керек. Жұмысқа орналаспаса, оларды әрдайым бақылауымыз керек. Комиссия отырысында Хромтау және Қобда аудандарының әкімдері өздері басқаратын өңірлердегі құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде есеп берді. Облыста жол көлік оқиғаларының да жиілеп кеткені осы жиында айтылды. Бүгінгі күні облыста қауіпсіз көлік акциясы жүргізілуде. Өңір басшысы бұл мәселеге қатысты шара алуды тапсырып, ерекше назар аударуды міндеттеді. Жол ережесін бұзу болған, соның салдарынан 27 адам қайтыс болған. Қазіргі мына екі айдың ішінде 6 адам қайтыс болған. Тағы бір енді ойланатын жағдай, мына балалардың арасындағы жол тәртібін бұзушылық.